Өскемендегі жаңа Ахмер кентінің тұрғындары арнаға араша сұрап хабарласты. Айтуларынша азаматтардың күнделікті жүріп тұрар жолына тоқтау салынған. Жол қатынасын бұзған кімдер? Халық неге наразы? Тілшіміз біліп қайтты. Бұл жаңа Ахмердегі саяжай тұрғындары. Жаңбырға қарамастан жиналып кеңес өткізулеріне себеп кіреберіс жолдардың жабылуы. Ауылдың ішімен жүруге құқылары болмаса да күнделікті құм топырақ тасып қатынайтын жүк көліктері жолды жабуға мәжбүр еткен. Ал отбасында ауру адамды қарайлап отырған Мақпал Жансұлтанқызы жедел жәрдем көлігі де үйлеріне жете алмай отырғанын айтады. Кеше сағат 8 мен 7-нің арасында біздің қатынас Ахмерге, мектепке, балансаға қатынас жолымызды жауып тастады. Сонан кейін біз келдік, бұл кісілерге сіздер неге жол жаптыңыздар деп сұрасақ, бұдар айтады. Бұл біздің территория дейді. Сіздер не сол үшін біз оны жаптық дейді. Өйткені КАМАЗ жүреді осы жерде дейді. Мен айтам, бізге КАМАЗға біздің қатысымыз жоқ дедім. Біз осында баладар, әне 49-шы мектепте оқиды дедім, сонда барамыз дедім. Аптекаға, магазинге, бәрі бізде осы жерде біз осы жолмен, қысы жазы осы жолмен ғана қатынап жүреміз. Жолды күріп, жауып тастағаннан кейін бізде үйде ауру кісі жатыр. Скорый келе алған жоқ. Қазір ол кісіге бірдеме жағдай, Құдай сақтасын, болып қалса, кім жауап береді? Жол жабық. Жолдың жабылуынан зардап шеккен тұрғындар кімнен жауап аларын білмейді. Ал балалардың амандығы маңызды деп жауап берген қазынашы Алмажан Сәденова ауыр техникалар жүрулерін тоқтатпаса жолда ашпаймыз деп отыр. Бірнеше 3-4 ай болды, мына жерден КАМАЗ жүреді постоянно. Мына жерде кішкентай балалар ойнап жүр. Көш біздің садоводствоның сапасы ортасымен КАМАЗ жүреді. Балаларға неше рет уже қауіп төнді. Біз жеңілмеш неге айтып тұрған жоқпыз. Біз КАМАЗ үшін жолды жаптық. Соны бір қолдарына алса. Әкімет па, ғайылдер ма, или ЖКХ ма, соны қалса басқа ештеңке емес. Аталған іске себепкер болып отырған көліктерге жауапты ұйым туралы нақты ақпарат жоқ. Сүрлім барысында күндегі әдетімен жолға шыққан КАМАЗ автокөлігін байқап қалдық. Ашуға булыққан жүргізуші сұрағымызға жауап та бермеді. Ал жергілікті басқару комитетінің жауаптылары жақын арада мәселенің түйінін табамыз деп отыр. Біздің 11-ші өзін-өзі басқару комитетінің территориясында 53 дача бар. 53 дачада 7,5 мың халық постоянный пропискамен тұрады. Бұл сияқты жол, су, свет мәселелері жиі-жиі көтеріліп тұратын мәселе. Ал мынараға келетін болсақ, мына дачаның председателі өз тарапынан жолды жабуға ешқандай құқығы жоқ еді. Оны милициядар кеше сразу түсіндіріп айту керек еді. Жаңа көрдіңіздер, бұл кісімен мен сөйлестім. Бұл кісі түсінді, жолды жабуға ешқандай құқықтары жоқ екен. Ал ана карьерді разработка жасап жатқан мекеме, олар бірінші қоғамдық тыңдаудан өтіп, бұл жерде қазуға бола ма, жүруге бола ма деген мәселелер қаралу керек еді. Кеңесіп шешкен соңғы шешім тұрғындар жиналып қалалық тұрғын үй шаруашылық бөліміне хат жолдамақ. Әрмен қарай автоинспекция мамандарына табысталады. Қолдан келер қайран жоқ. Ендігі халық хаттың жауабын күтеді. Назирадах Евгений Шетников, Алтай ақпарат.